Армысыздар, құрметті көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат студияда Қайрат Айдас және Айдана Өтегенова. Елордада өтетін Нұр Отан партиясының кезектен тыс 19-шы съезіне өңірлерден қатысатын делегаттардың саны бекітілді. Олар партия шараларына қатысушылар тарапынан толықтай қолдау тапты. Жиын барысында еліміздегі бақытты отбасы, халыққа көмек, ауыл ел бесігі, құтты мекен ұлттық жобаларын жүзеге асырудың тиімді жолдары талқыланды. Аталған бағдарламалар жергілікті жұртшылықтың игілігіне айналуы тиіс. Соған ұйытқы болу саяси партияның міндеті. Павлодарда кезектен тыс 28-ші конференцияға қатысушылар ұлттық жобаларды жүйелі жүзеге асыру жолдарын талқылады. Сондай-ақ съезге баратын делегаттар сайланды. Олардың саны 35. Біз жастармен кездесіп, осыны талқылап, бұл еліміз үшін үлкен қадам деп білеміз. Және де осы қадам біздің әлеуметтік жағынан және халқымыздың басқа да салаларынан дамуына үлкен үлес қосады. Қазіргі таңда теріскейде партияның қоғамдық қабылдауын жетілдіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Кез келген өтініш аяқ асты қалмай қаралады. Осылайша халықпен кері байланыс жанданып келеді. Также в рамках проекта «Бақытты отбасы». «Бақытты отбасы» жобасы аясында әлеуметтік қорғау органдарымен бірлесе жұмыс істеу міндеті қойылған еді. Осының арқасында қазір атаулы әлеуметтік көмектің көлемі ұлғаюына байланысты келушілерінде қатар қалыңдады. Осыған орай партия мүшелері жұмыспен қамту орталықтарымен тұрғын үйді бөлу комиссияларының жұмысына белсене араласады. Сондай-ақ әлеуметтік нысандарды жөндеу жұмыстарына да партиялық бақылау жүргізіліп жатыр. Шымкент қаласында тұратын әлеуметтік жағдайы қиын 342 отбасы мен көп балалы аналар биыл жыл соңына дейін баспаналы болады. Нұр Отан партиясы қолға алған құтты мекен жобасы аясында бүгінде шаһарда 132 көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Оның 540 пәтері алдағы мамыр айында баспана кезегін күткен отбасыларға беріледі. Бүгін партия филиалының кезектен тыс конференциясында осы мәселелер көтерілді. Халықтың біздің партия деген сенімін осы біздің әлеуметтік терезе арқылы білуге де болады. Бір ай көлемінде 1800-ден астам азаматты қабылдадық. Осы бастаманы біз әкімдікке ұсыныс ретінде беріп, қазір өздеріңіз білесіздер, Шымкент қаласының 4 ауданында арнайы көпбалалы аналарға қызмет көрсететін орталықтар ашылды. Біздің негізгі мақсат әлде де сол қазақстандықтардың әл ауқатын жақсарту бойынша жұмыс жасайтын боламыз. Мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек бойынша 17 мыңнан астам азаматтың өтініші тіркеуге алынды. Тағы 32 мың адамға бірыңғай әлеуметтік терезе арқылы құзырлы мекемелердің мамандары ақыл кеңес берген. Нысаналы Ағыл өңірдегі тілшілердің көмегімен ұлттық арна. Қызылорда облысы бойынша 9 аумақтық және 366 учаскелік сайлау комиссиясы бар. Осы уақытқа 500695 сайлаушы тізімге алынған. Алдағы уақытта ол тізім нақтыланатын болады. Барлық жұмыстар орталық сайлау комиссиясы бекіткен Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлауын әзірлеу мен өткізудің негізгі іс-шараларының күнтізбелік жоспарына сәйкес жүргізіледі. Учаскелік сайлау комиссияларының шекаралары, олардың құрамы толық жасақталды. 19 сәуірге дейін осы аумақтық сайлау комиссияларының құрамдары бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланатын болады. Және 24 сәуірге дейін учаскелік сайлау комиссияларының құрамы және учаскелердің шекаралары бекітіліп, сол бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланатын болады. Жаһандану сатысында Қазақстан тұрақтылығын сақтап қалу үшін сайлауды мерзімінен бұрын өткізу қажет. Алматыда Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде өткен басқосуда белгілі сарапшылар осыны айтты. Шараны философия және политология факультетінің ұжымы ұйымдастырды. Саясаттанушылардың сөзінше, халықтың тұрмыстық жағдайы жақсарып, әл-ауқатының жақсы болуы биліктің тұрақтылығына байланысты. Сонымен қатар қолайлы инвестициялық климаттың игілігін көріп жүрген шетелдік кәсіпкерлерге де тиімді. Атап айтсақ, ел дамуына қаржы салған инвесторларды жоғалтып алмау үшін осы сайлаудың өтуі маңызды. Себебі мемлекетті дамытудың жаңа кезеңі осындай маңызды қадамнан кейін басталады. Өте қолайлы әрі тиімді шешім деп ойлаймын. Бұл жерде көп созудың қажеті жоқ. Өйткені жан жағымызға қарасақ, әлемдік, яғни жаһандық саясатта бір орында тұрған жоқ. Күнделікті өзгерістер. Сол себептен біз әлемдік көштен қалмас үшін қазір осы қадамдарға баруымыз бұл заман талабы, уақыт талабы. Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі туралы конвенция өңірдің қауіпсіздік, тұрақтылық және өркендеудің кепілі болмақ. Бүгін Нұр-Сұлтанда Каспий теңізі мәселелері жөніндегі жоғары деңгейдегі жұмыс тобының екінші отырысы өтті. Жиында Каспий теңізіне қатысты көкейкесті мәселелер жан-жақты талқыланды. Нақтырақ айтсақ, тікелей бастапқы желілерді бекіту әдістемесі туралы келісім жобасын орнату, сондай-ақ өткен жылғы 12 тамызда Ақтау қаласында өткен 5-ші Каспий саммитінің қорытындысы бойынша көп
қол жеткізілген уағдаластықтармен мемлекет башыларының тапсырмаларын іске асыру және Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі туралы конвенция ережелерін имплементациялауға қатысты мәселелер қаралды. Түркістан облысындағы Шардара су электр станциясын жаңғырту жұмыстарының келесі кезеңі басталды. Әбден тозығы жеткен тоғындыретін 4 генератордың екеуі жаңартылды. Олар бір ай бойына сынақтан өткізіліп, қазір қалыпты режимде жұмыс істеп тұр. Жалпы бұл жоба энергия тапшылығын сезініп отырған өңірді қуат көзімен қамтамасыз етуде және су ресурстарын тиімді пайдалануды арттыруда үлкен маңызға ие. Жаңғырту жұмыстарының нәтижесінде енді Шардара станциясында жылына 57 миллион киловатт қуат артық өндірілетін болады. Ал энергияның тиімділігі 7%-ға көбейгелі отыр. Жаңа генератордың артықшылығы көп. Әрбірі 31,5 мегаватт қуат өндіруге қауқарлы. Бұрынғыдан 6-7 мегаваттқа көп. Ең бастысы ескі генераторға қарағанда екесе ұзақ жұмыс істейді. Станцияның апатты жағдайда тоқтап қалу қаупін азайтады. Жалпы саны станцияға осындай 4 қондырғы орнатылады. Қазір жұмысшылар қуат өндіретін 3-ші ескі гидрогенераторды бұзып, бөлшектеп жатыр. Бекітілген кестеге сай, бұл уақытта осыған дейін іске қосылғандары жұмыс істеп тұрады. Бір лобсымыз артық, одан кейін камераның көлемі жоғары. Бұрын 5 метр болғанда 5:30 болды. Одан кейін бізде мынау статорларымыз, аммоткаларымыздың бәрі өзгерді. Одан кейін барлық системамыз автоматизация. Жаңа қондырғы қойылғаннан кейін КПТ-міз жоғарылады. Шардара су электр стансасы еліміздің оңтүстігіндегі ток өндіріп қана қоймай, оны тұтынуға дайын етіп, әрі қарай тарататын бірден бір орын. Мұнан бөлек, су қоймасы ирригацияны реттеп, су тасқынының алдын алады. Түркістан облысы жылда 4 миллиард киловатт сағатқа дейін электр энергиясын тұтынады. Станса бүгінге дейін соның 10-нан бірін өндіріп, қажеттілікті өтеп келді. Түркістан облысының қажеттілік өндіру энергиясының модернизацияға дейін, жаңғырту жұмысына дейін 9% өндірген. Қазір жаңғырту жұмыстар аяқталып біткеннен кейін 15-17% өндірісіне покрываться етеді. Қайта жабдықтау ісіне 38 миллиард теңге бөлінген. Оның 32% станцияның өз қаржысы, қалғаны несиеге алынған ақша. Шетелдік жаңа қондырғылардың Шардараға түгелге жуға келінді. Жаңғырту жұмыстары келер жылы ақпан айының соңында толығымен аяқталмақ. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қорғалжын қорығында небәрі 5 күннің ішінде браконьерлер 100-ден астам киікті атып тастаған. Бастапқыда мүйізі кесілген 50 киік атылды деген ақпарат тарағанда. Алайда қорық басшылығы олардың саны кейіннен 108-ге жеткен хабарлады. Киікті заңсыз ату наурыздың 17-сі мен 21 күндері болған. Қазір бұл факті бойынша 6 адам ұсталған. Оның екеуі Охотзоопромның қызметкерлері. Жалпы заңсыз аң ату азаймай тұр. Былтыр елімізде осындай 180 браконьерлік фактісі тіркелген. Оның 80-ге жуығы киік атуға байланысты. Олардан 300-ге жуық өлі киік пен 350-ге жуық мүйіз алынған. Киіктерді не ғұрлым қорғаштаған сайын, со ғұрлым оны атқысы келетіндерде көбейіп жатқан сияқты. Бірінші кезекте оны сатудың жасырын жолдарын тоқтату керек. Сонда киікке сұраныс болмаса, қылмысты азаяр еді. Париждің өртенген Нотр-Дам кафедральдық соборын қалпына келтіруге 1,5 күннің ішінде 1 миллиард доллардай қаражат жиналды. Мұны бүгін президенттің мәдени мұралар елшісі Стефани Берн Франс Инфо телекомпаниясына берген сұхбатында мәлімдеді. Оның сөзінше католиктік шіркеуді реставрациялауға 995 миллион долларды Apple, L'Oréal, Chanel, Dior тәрізді компаниялармен Франция мен әлемнің көптеген қалалары және католиктер қауымы бай адамдар аударған. Собордың неден өртенген әлі анықталған жоқ, бірақ кейбір болжамдарға қарағанда онда от реставрациялық жұмыстар кезінде тұтанса керек. Президент Эммануэль Макрон халыққа телевизиялық үндеу жолдап, ұлт символы Нотр-Дамды 5 жылда, яғни 2024 жылы өтетін Париж олимпиадасы қарсаңында толық қалпына келтіруге уәде берді. Чилидің Пуэрто-Монт қаласында ұшақ тұрғын үйге құлап, кемінде 6 адам мерт болды. Олардың 5-і жолаушылар, 1-і ұшқыш. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша, коммерциялық әуе рейстерін орындайтын шағын ұшақ 2 шақырым жердегі Ла-Палома әуежайынан ұшқан.
Дегенмен оның аспанға көтерілген соң бірнеше минуттан кейін апатқа шырауына не себеп болғаны әзірге белгісіз. Ал әуе кемесі құлап, өртке оранған үйде абырой болғанда ешкім тұрмаған. Қазір оқиға орында құтқарушылар жұмыс істеп жатыр, ал тергеушілер апаттың мән-жайын анықтауға кірісті. Ел жаңалықтарына оралайық. Жастар арасындағы экстремистік пиғылдардың пайда болуының негізгі ерекшеліктері. Бұл жаман әдетпен күресуде жастардың әлеуетін қалай қолдану керек. Елордадағы Еуразия ұлттық университетінде осы тақырыпқа арналған халықаралық жастар форумы өтті. Онда Ресей мен Орталық Азия елдеріндегі экстремистік идеология мәселесі кеңінен талқыланды. Атап айтсақ, алдағы 3 күн бойы халықаралық қатынастар мен қауіпсіздік және этносаяси сала бойынша сарапшылар жастарға дәріс оқитын болады. Главная цель нашего сегодняшнего мероприятия. Шараның басты мақсаты Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан, Қазақстан және басқа да Орталық Азия мемлекеттерінің ғалым, сарапшы өкілдерімен бірлесе отырып, экстремизммен күресті жүйелеу. Яғни, өңірдің ортақ мәселесін іргелес жақтан елдердің сарапшылары мен жастары бірге талқылайтын боламыз. Алматыда белгілі жазушы Бибігүл Иманғазинаның Тауқымет романы жарық көрді. Бұл қаламгердің 35 жыл бұрын бастаған шығармасы. Роман үш бөлімнен тұрады. Кейіпкерлерде өмірде болған адамдар. 17 жасында бір қанпездердің кесірінен мүгедек болған сұлуда өнерлі қаракөз қазақ қызының ауыр тағдыры арқау етілген. Шығарманың бас кейіпкері автордың өзі, өйткені Бибігүл Қабиқызы қоғамдағы мүгедек аналардың басына түскен ауыртпалықты қоса көтерген жазушы. Ол Бибі Ана деген қоғамдық ұйым құрып 25 жылда мыңдаған отбасына көмек көрсеткен. 500-ден астам мүгедек ананың балаларына қамқорлық жасап, жоғары білім алып, жұмысқа орналасуларына ықпал еткен. Тауқыметтегі басты кейіпкер сол Бибі Сана. Ал бүгіннің ел аузындағы аты Бибі Ана. Бибі Ананың ел жақсы білетін, мысалы, жетім көрсе де, жесір көрсе де, қиналып атқан қазақтың отбасы болса да соның бәріне қол ұшын беріп отыратын бибана қорды ұйымдастыруы және сол қордың арқасында қазір қазақтың кең байтағында қаншама біздің балаларымыз емін еркін тынысын кең алып өмір сүріп жатыр. Бұл бибананың қайраткер ретіндегі ерлігі. Құрметті көрермен, арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті әзірге осы. Амандықтар жүздескенше.